Арыстың көп тұрғыны қаладағы қауіпті жағдайға қарамай, жолды бөгесе де қашып келіп жатыр. Олар үйлерін тонап кетемеде балаңдаулы. Әскерлер әлі қаңыраған қаланың әр бұрышын сүзіп, жарылғыш зат бар жоғын тексеруде. Арыстағы ахуал қандай, тұрғындарды тұқыртқан не? Осы және өзгеде сұрақтың жауабын бізбен Түркістан облысынан тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Асқарбек Қазанғаптан сұрайық. Асқарбек, Арыстағы жағдай қалай? Кеш жарғасыл таң ала кеуіммен Арысқа жеттік, бірақ қаланың кіреберісіне шлагбаум қойылған. Дегенмен айласын асырған адамдардың айналып кіріп жүрген даланың қара жолымен шаһарға кіруге болады екен. Арыстың жарылыстан кейінгі өмірін бұрынғы және бүгінгі деп екіге бөлуге болатындай, қаланың қазіргі күйі күйінішті. Жайшылықта тіршілігі жанданып жататын вокзал аумағы жұттан шыққандай жұпыны, ғимаратқа әжептәуір зақым келген. Қабырғасы қақырап, терезесі сынып, іші астан-кестен. Снарядтың дүмпуі жақын маңдағы үйлерді де сұрқын бұзып тұр. Теміржол бекеті аумағындағы дүңгіршектерде қаңыраған. Бәз біреулер осы жарылыстан кейін далада тұрған төлем терминалдарын сындырып, тып-типыл еткен. Ал абыр-сабырда бәрін тастап қашқан тұрғындардың алдыңғы легі ешқандай ескертуді елемей үйлеріне барамыз деп байбалам салып жүр. Сіздер жалпы енді жарылыстан кейін келіп тұрғандарыңыз бүгін ба? Иә. Енді қалаға ешкімді кіргізбей жатыр, қалай өттіңіздер? Жаяу келдік. Ағдалар жақтан. Ауыл аралап. Қанша шақырым жүріп келдіңіздер жаяу өзіңді? Көп. Азанда сағат 6-та келгенбіз. Қазіргі бір күнгі, екі күнгі жағдайымыз өте жақсы болып тұр ғой. Бұдан кейінгі тағдырымызды енді бір өкімет енді дұрыс шешеді деген көзқарастамыз. Военныйлар тұр, милициялар тұр, өткізбей жатыр. Неғып өткізбей жатқанын білмейміз әлі. Тек көлікпен өткізбей жатыр. Неқта үйімізде не отыр, ұрлық-қарлық болып жатыр дейді, оны білмейміз. Енді келіп жатыр. Документімізді алған жоқпыз. Значит, бір әлі тазаламай жатқан шығар. Білмейміз әлі. Өзіміз енді келіп жатыр. Сол кеткен 2 күн болды ма? Далада жүріп, далада қонып жатыр қазір. Жел тұрмаса шөптің басы қимылдамас. Құзырлы органдар осы күндер аралығында 4 ұрлық-қарлық фактісі тіркелгенін растады. Тәртіп сақшылары бірақ та бұл өз бастарын қауіп қатерге тігіп, үйімізді қорғаймыз дегенге себеп емес дейді. Соңғы 2 күннің ішінде Арыстың 16 көшесінен жарылмаған 70 снаряд табылған көрінеді. Олар залалсыздандырылмай, мұнда адамдардың аяқ басуы шынында да өте қауіпті. Атқамінерлер өз еріктерімен Арысқа келе жатқандар кері қайтсын, болмаса гуманитарлық көмектің төтенше жағдай аумағына жетпейтінін алға тартады. Қаланың көп бөлігі жарықтан ажыраған, байланыста үзіліп жатыр. Арыс құдды кинофильмдердегі соғыстан шыққан шаһардың күйін кешкендей. Люди там находиться не должны. Адамдар ол жақта болмауы тиіс. Қаншама бекеттің барына қарамастан тұрғындар ебін тауып қалаға кіріп жатыр. Арыстықтарға төтенше жағдай аумағын тастап шықсын деген өтініш айтамыз. Ол жақта қалу қауіпті. Жағдай реттелгеннен кейін жібереміз. Қазір ұрлық-қарлыққа жол бермес үшін құзырлы органдар тексеріс жүргізіп жатыр. Қалаға кірген шыққан көліктер жіті тексерілуде. Арыстағы ахуалды өз көзімен көру үшін бүгін бір топ депутат пен жауапты тұлғалар келді. Мұхтар Құлмұхаммед, Әли Бектаев, Асқар Бейсенбаев штаб жұмысынан бөлек жарылыс жарасын қалдырған қаланың күйімен танысты. Олар тұрғындарды алып қашпа әңгімеге ермей сабырмен осы жағдайды өткеруге шақырып отыр. 2 күннің ішінде 3-4 қана сондай мародерлық фактілер тіркелген. Мұның өзі халықтың береке бірлігінің ынтымағының күшті екендігін көрсетеді. Мұндай 47 мың тұратын қалада арыстықтардың енді алаңдауға ешқандай негізі жоқ. Аманшылық болса бірнеше күннен кейін адамдар өздерінің үйлеріне қайтатын болады. Айдың күннің аманында Арыста болған жарылыс ел жұрттың есін кетіріп әбігерге салғанмен бір жағынан жұртты жұдырықтай жұмылдырды. Әскерилер жақын арада қаладағы тексеру жұмыстарын бітуі тиіс. Құзырлы органдар қауіпсіз аймаққа көшірілген тұрғындардың Арыспен қауышатын күні алыс емес дейді. Менде бар әзірге соңғы ақпараттар осы. Асыл. Рахмет, қымбатты көрермен, естеріңізге сала кетейін. Арыс қаласынан тікелей байланысқа шыққан әріптесіміз Асқарбек Қазанғап.